Черныйда болу керек менің атым. Мына нөмірден ашсаңыз болды. Ол мына жақтағы ұлыма группаға қоспаймын оны. Просто группаға тек сыртынан қарап отырамын болған. Группаға анық жазылмаймын бұл нөмірден. Сондай. Сөйтіп, Алға Қарақалпақстандағы бір-екі адам бар гіж-гіжлейтін. Бағана бір адам сілерден жақсы немен соратты, бір немен де, айтаман кім екенін көріп жіберейін. Аты кім еді сол адамның? Кішкентай бала өзі, жас бала оны. Илтимас деп сұрап жатыр сілерден. Илтимас деп не? Қайқа кетіп қалдың анаң сігейнің. Міне шықты. Махмуд деген бала. Жұмыс тауып берің, тарғып қалдым деп не қылды, илтимас деді. Сөйтіп тұрып, мені аңыл не отпан ғой, енді көріп отпан ғой бұлардың бәрін. Сөйтіп мен мына группаға айттым. Ана жақта сондай бір бала, бір жас бала сондай жалынып жұмыс сұрап жатырды. Егер жұмыс тауып берсе, үндемең дедім. Үндемең. Егер жұмыс тауып бере алмаса, личкасына өтіп, хабарласып жіберің, мен жұмыс тауып беремен, қой желіде тұратын болса, айына 600 мыңға жұмыс тауып беремен дедім. Сіздер не отыр, сенің группаңдағылар прикол тастап отырсыздар да. Үстімнен күліп отырсыңдар да. 600 мыңға түртсіган бермейді. Ебан, сол кәпті айтқан адам. Ебан, тауып бер онда сен жұмыс. 1 миллионлық, 2 миллионлық жұмыс тауып бер сен сон бала, жаңағы балаға. Қолынан келе ме? Қолынан келмей ме? Көтіңді қысып үндемей отыр. Бола ма? Мен қолымнан келгені болғаны сол. Мен жаным ашыған үшін айттым сол адамға. Сен жаның ашығанда бар ма? Маслихат берер едің сол балаға. Мына көзді неге беріп қойыпты? Долбоеб. Қара шеш, енең тіскен оқы жақсылап. Не қыл деп жас қойыпты ана бала? Илтимас деп жатыр сілаған. Түсіндің бе? Мына басты неге беріп қойыпты? Ана сылайын ау. Бір ойланшиш біледі. Істетпейсің бе басыңды үзіп алып таста біледі. Нақы боласың, істетпейтін болсаң басты көтеріп жүріп. Соларға ашуым келеді да, менің туырысы да. Өкпелемең сіз. Группадан шығаратын болсаңыз, мына не шығарың. Міне тастап атпан видео.